Деп билеп тұра берсін да. Эй, йоу, бәріне сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Кедесе. Иә, достар, бізде деген бір аптадай видео шықпады. Сіздер ренжімеңіздер, мен бір апта бір жаққа кетіп қалдым. В общем, енді келдім. Бүгін бізде мега конкурс. Давайте, мега конкурс басталмай тұрып, осы видеоға сразу түсіп, лайктарыңызды басып, арнаға подписаться етіңіздер және де колокольчикті басыңыздар. В общем, достар, мега конкурс басталды. Бірінші орын, достар, Free Fire аккаунт. Ол менің өзімнің аккаунтым, ішінде жақсы скиндар барлығы бар. Қазір көрсете алмаймын енді. Кім ұтады, соған өзім официально жазып көрсететін боламын, бүкіл беретін боламын. Екінші орын 5000 теңге, үшінші орын 3000 теңге. Айтып қояйын, достар, бұл конкурс мега конкурс. Иә, үшінші орын 3000 теңге. Иә, үшінші орын 3000 теңге, төртінші орын 2000 теңге, бесінші орын 1000 теңге, алтыншы орын 500 теңге, жетінші орын менен видеодан пиар. Менің видеомда сіздердің каналдарыңызға пиар жасап беремін, если жетінші орынды ұтсаңыздар. Сегізінші орын сообществоға пиар, менің каналымның сообществосына пиар жасап беретін боламын. Ал ендеше, достар, шарттары өте оңай. Ең бірінші, сіздердің аккаунттарыңыздың авасы болу керек. Егер де авасы жоқ болса, сіздердің подписаться еткендеріңіз саналмайтын болады. Сондықтан да настройкаларыңызға кіріп, Ютубтың, сразу аваға өздеріңіздің любой фотоларыңызды қойыңыздар. Және де шарттарына келетін болсақ, описанияға түсіп, барлық тұрған спонсорлардың барлығына тіркелесіздер, өздеріңіздің фичерлеріңізді ашасыздар және де менің арнама тіркеліп, осы видеоға лайк басасыздар, бұл обязательно. Және де комментарийға «Мен қатысамын» деп өздеріңіздің жақсы сөздеріңізді жазып, өздеріңіздің ВК, Инстаграм немесе Ватсаптарыңызды қалдырып кететін боласыздар. Ал жеңімпазды 3000 подписчикте анықтайтын боламыз. Сондықтан да арнаға подписаться етуді ұмытпаймыз, шарттардың барлығын орындаймыз. Ал ендеше, келесі видеода кездескенше, пока пока чао.